16 жасқа толған балаларға арналған. Қызылорда телеарнасының тікелей эфирінде өзек шарды хабары армысыздар. Студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Облыстық Арал-Сырдария бассейндік инспекциясының басшысы Сейілбек Нұрымбетов. Құрметті көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирде жұмыс жасаймыз, сондықтан студия қонағына қояр сауалдарыңыз болса, дәл қазірден бастап бізбен байланысқа шыға аласыздар. Тікелей эфир телефон экранның төменгі жағында көрсетулі. Осы экранның төменгі жағында WhatsApp желісі нөмірі де көрсетіліп тұр. Сауалдарыңызды жазбаша қалдырсаңыздар, мархабат. Сейілбек Серғазұлы, студиямызға қош келдіңіз. Жалпы мынау Сырдария өзенінің жайы, бұл сырананың осы маңайын паналаған сыр жұртшылығы үшін қай кезеңде де өзекті, маңызды, оның жайы үнемі алаңдатып отырады. Мынау кейінгі енді осы 7-8 жылда жалпы Сырдарияның суы бұрынғысынан біршама сарқылғандығын халық көрді, білді, және сол осы судың жағдайы жөнінде біздің телеарнамызға да хабарласып, қазір өздерінің бір көкейіндегі ойларын жеткізіп жатады. Бүгін міне өзіңізді осы студиямызға шақырып, телекөрермендер тарапынан сауал болса, өзіңізге жолдасын, тікелей жауабын алсын деп отырмыз. Жалпы бүгінгі ахуал қалай? Біз енді мынау осы бір екі күн бұрын осы Сырдарияның жағалауынан өтіп бара жатып қарасақ, судың бір деңгейінің көтерілген сияқты болып көрінді. Бұл расымен де су деңгейі қазір көтерілді ме? Жоқ әлде бұл күзде болатын қалыпты жағдай ма? Әңгімемізді осыдан бастайықшы. Рахмет, сұрағыңыз өте өзекті деп ойлаймыз. Себебі енді Сырдария өзені өзі тарихи үлкен трансшекаралық өзінің бастауын Тянь-Шань тауларынан алатын көршілес Орталық Азия мемлекеттері арқылы ағып келіп, осы соңғы төменгі ағысы Қызылорда Сырдың өңірі сол Арал теңізінен барып құяды. Енді суға байланысты жаңа айтып отқан сұрағыңыз соңғы жылдары өзеннің судың деңгейін төмендеуі әрине байқалады. Оны біз көп жылдық мәліметтерде соңғы жаңа айтқанда 5 жылдық, 10 жылдық қыстың кезінде, вегетацияның кезіндегі Сырдария өзенінің деңгейі сол өзеннің бойындағы су қоймаларының жұмысы жөнінде біз тұрақты жұмыстарды өзіміздің құзырымызға сәйкес бақылаймыз, қадағалаймыз, сол үйлестіру жұмыстарын жүргіземіз. Енді жаңағы Қызылорданың тұсында соңғы кездері судың көрінгендей болды дегеніңіз ғой, енді нақты судың деңгейі көтерілгені қазір рас. Себебі Қазақстандағы Шардара су қоймасы қазір уақытта өткен жылмен салыстырғанда 900 миллион текше метрдің үстінде судың көлемі өткен жылмен салыстырғанда жоғары. Келіп атқан судың көлемі де айтарлықтай жоғары деп айтуға болады. Қазір уақытта Шардарадан төмен қарай төменгі ағысқа 500 текше метр су жіберіліп жатыр. Ол қазір уақытта Қызылорда облысының тұсына келді. Қазір Қызылорда қаласының тұсында сол 300-350 текше метрдің шамасында су өтіп жатыр. Сол ары қарай енді біздің есебіміз бойынша алды қазір Қазалы ауданының тұсында, онан кейінгі аралға дейінгі көлдер жүйесі бар және солтүстік Арал теңізіне қазірден бастап су беріліп жатыр. Жалпы мына вегетациялық кезеңде жалпы судың қажеттілігі өте арта түсетіні белгілі, иә? Жаңа айтып отырсыз ғой, 500 текше метр қазір Шардарадан су келіп жатыр. Жалпы осы вегетациялық кезеңді біз биыл қалай өткіздік? Жалпы диқан қауымның осы егінге деген соңғы 2-3 жылда өте бір су тапшылығы орын алып, біраз егіс түрлерін қысқартуға тура келгені белгілі. Дұрыс айтасыз. Себебі жалпы ауыл шаруашылығы ішінде бізде суармалы егіншілік сол Сырдария өзенінің суына тікелей байланысты. Жаңа мен айтқандай көп жылдық мәлімет қарайтын болсақ, осы 22-21-20 жылдары Сырдария өзеніне келетін жалпы жылдың ішіндегі судың Қазақстанға көлемі, оның ішінде вегетация кездейміз, 1 сәуір мен 1 қазан аралығында келген судың бізге алдын ала берген болжамның жұмыс режимінен біршама төмен деген байқауға болады. Соның есебінен өткен жылы мысалы жалпы келу бізге келу тиіс судың шамамен айтып тұрмын 57% шамасында келетін болса, енді келетін судың жартысына жуығынан астамы ғана келген бізге. Алдыңғы жылда сондай жағдай болған, тек биылғы жылы көктемдегі болжамнан сол бізге келет деген судың көлемі толық келді. Соның есебінен енді көктемде көптеген шаралар жұмыстар жасалды.
облыс әкімдігі бар, жергілікті шаруашылықтар бар, су шаруашылық ұйымдары бар. Соңына егілген егімді былтырған салыстырғанда судың жағдайына байланысты азайтып, бірақ сол егістің кезінде көп шығынға ұрындырмай, бар сол жаздың күні келген судың есебінен біз вегетациялық кезеңнен шықтық деп ойлаймын. Жалпы мына Сырдария суын осы бірлесіп пайдалану жөнінде арнайы меморандумдар жасалады, иә? Бір осы ретте мысалы айтып отырсыз, өткен жылдары расымен де берілген жоспар бойынша жұмыс жасалған жоқ. Иә. Болжам болды, бірақ оның жаңағы кем судың көлемі аз берілді. Иә. Бұл ретте сіздер қандай бір мәмілеге келесіздер? Жалпы бұл өткені қайталануы да мүмкін жағдай ғой. Әрине айтып отқаныңыз дұрыс, себебі жаңа мен айтқандай Сырдария өзен трансшекаралық өзен болғандықтан ол осы аралды құтқару қорының кезінде құрылған 5 мемлекет президенттерінің су шаруашылығын үйлестіру комиссиясы деген бар. Сол 5 мемлекеттің мына Сырдария мен Амударияның бойындағы мына Арал теңізіне дейін қажетті суды жіберу мемлекеттерінің аралығында қыс жаз айларында суды бөлу жөнінде арнайы жұмыс комиссиясы бар. Ол жылына кемінде 2 рет өзінің отырысын өткізеді. Өткен жылдардағы жаңа мен айтқандай жоспардың жаңа кейде табиғи климаттық жағдайларға байланысты басқа да жағдайлармен мөлшерден аз болуы орын алды. Биылғы жылы мысалы айтатын болсақ, жаздың кезінде осы комиссияның осы жазға Қазақстанға осынша су келеді деген өзінің жоспарлары сол болжам бойынша толық су алды. Ол жерде енді біздің министрліктің су ресурстар комитетінің жаңа көрші елдермен 5-4 шақты, одан кейін 3 шақты, 2 шақты жасалған келісімдердің нәтижесі деп айтуға болады. Ондай келісім бар. Оның орындалуын жаңа тиісті біздің жоғары тұрған органдар қадағалайды. Жалпы мына бассейннің аумағына осы климаттық ерекшеліктер, жаңа өзіңіз айтып отырған, қаншалықты әсер етеді? Мынау жаңбырдың мол болуы. Енді су, өзен суы өзі бастауын жаңа айтқандай таулы жерден алады. Ол жерде мәңгілік мұздықтар болады. Сол жердегі қыста әсіресе көктем айларында түсетін жауын шашын есебінен мына су өзін сол жерде су құралады. Су болып оған тікелей байланысты ауа райына. Біздің осы өзіміздің өңірдің ерекшелігі бар ғой, енді өте бір біздің енді ыстық климатта өмір сүріп жатырмыз. Сол енді бір аралықта бір осы өзіміздің өңірдің климаты да әсер етуі мүмкін бе? Бұл жерде енді өңірдің климаты әсері деп айтатын болса, мен былай айтар едім. Біздегі Сырдария өзенінің жыл 12 ай ағып келетін суы жоғарыдағы негізінен 97-92-93% дейін жоғарыдан келетін елдердің тауларында сол жерде қалыптасатын судың есебінен бізге келеді. Біз енді өзеннің соңында отырмыз. Бізге негізінен Қазақстан территориясында келетін судың көлемі, жанама Арыс өзені мен Қаратаудан келетін өзендердің қосылатын суға әсері бар. Қызылорда облысының ауа райы дейтін болсақ, бұл жерде тек қана біз Қызылорда облысының территориясында, ол тек қана жаздың кезінде толықтай суармалы егіншілікке бейімделген, тек біз өзеннен суды алып ауыл шаруашылығына пайдаланамыз және экологиялық қажеттіліктегі көлдер жүйесі мен Арал теңізіне су беру негізінен. Сондықтан біздің бұл жердегі ауа райы несі тек су тұтынушы есебінде соңғы жағы. Суды пайда болатын жоғары жақтан. Енді жаңа өзіңіз айтып отырсыз ғой, Сырдарияның ең төменгі ағысында отырмыз. Осы ретте мен өзіңізге бір өзімді толғандыратын бір сауал бар. Жалпы мынау Сыр суының сапасы жөнінде айтайықшы. Енді мынау расы керек, өзге елден шыққан қалдық су бізге жетіп отыр, иә? Ол енді шынымен де минералдық тыңайтқыштар бұл жерде. Жалпы Сырдарияның бір лас суына жалпы бір жол бермеу. Осы мәселе қаншалықты назарда, қаншалықты бақылауда ұстайсыздар? Енді біздің де өзіміздің мемлекеттік орган есебінде құзырымыз бар. Негізінен жаңа айтып тұрған сұрағыңыз өте өзекті, себебі біз өзіміздің Қазақстанның үлесі тек судың көлемін көбінесе айтамыз, сапасына байланысты да жұмыстар қатар жүру керек деп есептейміз. Мысалы Қазақстанның үлесі жыл сайын Сырдария 37 кубокилометрге дейін су пайда болып ағып өтеді дейтін болсақ, сол жерде жаңа сіз айтқандай жоғарыда орналасқан мемлекеттердің барлығы дерлік ауыл шаруашылығымен айналысады, ол жерде суды алады, қайтадан жаңа возвратный су дейді, қайталама қайтып арнаға қосылатын суларды қоспағанда біздің үлесіміз орташа су жылдары 12 кубокилометр. Енді кейде жаңа айтқандай коллекторлар болсын, судың сапасы бойынша да ол сулар қосылып жатады, оның есебі бөлек жүргізіледі. Бірақ енді жаңа біздің айтып тұрған жаңа Қазақстан мен Өзбекстанның Сырдария өзенінің шекарасында
арнайы гидрологиялык бекет бар. Ол жерде суудун көлөмүн эсептейт. Жаңагы метр в секунду. Сосын суудун сапасы боюнча да арнайы жаңагы проба дейди ғой, алып берип отурат. Ол боюнча энди арнайы кызылорго орган, мисалы экология департаменти, министрликтин экология комитети менен эки Өзбекстан, Казакстан арасында курулган жана бирлешкен жумушчу комиссия бар. Жылына кемде бир лет, эки лет сону жаңа сапасы боюнча ар өзөндүн жаңа створ дейди ғой, кай жеринде канчадын жаңагы кандай жаңа зыян заттардын, металлдардын шеги боюнча жасап отурат. Негизги биздин бассейндик инспекциянын кезинде, КСРОнун кезинде де арнайы лаборатория болгон. Азыр энди онун казыр жок болгонуна да уже 30 жылдай убакыт таяп калды. Негизи айтып отканыңыз дурус. Азыр лаборатория жок. Азыр бизде лаборатория жок. Лаборатория Казгидромет деген мекеме бар ғой. Сол мекемеде және арнайы экология департаментинде сол кезінде козур бөлініп неген кезде сол кісілерде қазір қалған. А негізі біз ойлаймыз. Қазір негізі сыр суының сапасы қаншалықты деңгейде? Мен енді қазір қолымда біз тікелей айналысып отырмағаннан кейін бір жылдық немесе есептер немесе бізде жаңа анализ зерттеулер болмағаннан кейін бір нақты деп айта алмаймын. Бірақ енді жаңағы жылдың мезгіліне қарай қыстың кезінде көбінесе жаздың кезінде қалай деген сияқты судың сапасы өзгеріп отырады. Ол жөнінде жаңа айтқандай тиісті органдардың есебі, солармен жасалған комиссияларды қаралады. Негізі біз айтып тұрғанымыз, бізде тек судың көлемі емес, егер сапасын біліп, дәл осы сияқты сіздерге кездескен кезде ақпаратты беріп отырсақ, өйткені халықтың саулығы әрине ол маңызды болар еді. Инспекцияның назарында болып тұрса, біз ол жөнінде ұсыныстарды бергенбіз. Қосымша адамдармен лаборатория болатын болса, әсіресе мына шекаралық төменгі жақтарда. Себебі алған судың барлығы бізде ауыл шаруашылығына, ауыз суға да кейде несіне пайдаланып жатады. Сондықтан ол өте маңызды. Енді мынау жалпы жаңағы бізде енді сыр ол күріштің отаны, иә? Сондықтан енді дихандарға қазір бір талап қойылып жатыр. Негізінен әртараптандыру бағытына жұмыс жасау. Өйткені мына суды аз пайдаланатын дақыл түрлерін көбейту мәселесі алға тартылып келе жатыр. Дегенмен бұл енді шешім емес сияқты. Дәл өйткені сыр күрішінен бас тарту мүмкін емес. Енді сіздің жалпы ауыл шаруашылық саласында көп жылғы тәжірибеңіз бар ғой. Осыған қатысты ойыңызды айтыңызшы. Бұл Сырдарияның суының көлемінің бір артуына немесе біздің бір егістіктің жаңағы бұл әсері. Енді негізі судың бірінші жалпы былай кез келген қажеттілігі бірінші экологиялық қажеттіліктер, қоршаған орта, мысалы экологиялық қажеттіліктер деп жаңағы арал теңізі, көлдер жүйесі деп айтамыз. Одан кейінгі жаңа халық шаруашылығы, біздің ауыл шаруашылығы негізгі суармалы егіншілік, судың көп бөлігін осы егіншілікке пайдаланады. Қызылорда облысында өзі кезінде 250 мың гектар жер арнайы инженерлік жүйеге келтірілген бар, басқасы бар, суармалы жерлер кезінде жасалған. Ол біздің осы өңірдің алтын қоры деп есептеледі. Өйткені осы жерде халықты асырап өмір сүруіне, осы жердегі суды пайдаланып ауыл шаруашылығын жүргізуге арналған нәрсе. Бірақ енді судың көлеміне байланысты сіз айтқандай егістің көлемі де қарау керек. Себебі сусыз бұл жерде бізде тек қана суармалы болғандықтан Сырдария өзенінің сол жаңағы жылдық суына байланысты одан кейінгі жаңағы біздегі бар суармалы жерлермен онда егілетін егістің ауылдың жартысынан көбі ауылдық жерде тұрады дейміз бізде облыстың. Сондықтан сол екеуінен біз ойлаймыз судың, су ресурстарын үнемді пайдалану, су жүйелерін қалыпты ұстау және мына ауыл шаруашылығы егісінің былай шамадан тыс егілуіне де келген немесе одан бір балансты ұстау қажет. Себебі қажеттілігін де бәрін білеміз, бірақ табиғаттың қажеттілігі мен судың мүмкіндігін бәрін ескеру қажет. Бірақ енді бұл жерде шынын айтып ол факт, соңғы жылдары үлкен бізде суару жүйелерінде күрделі жөндеулер ондай көп әлі өткен жоқ, әлде де жағдай төмен келіп атқан. Біздің өз судың аз кезінде мына судың көзінен дәриядан анау полияға дейін егіске дейін апаратындағы суды тасымалдаудың шығындарының өте көптігі. Егер осыны азайтатын болсақ, біз сол судың аз кездерінде де егіс көлемін өте азайтпай ұстап тұруға мүмкіндік болады деп ойлаймын. Селбек Сырғазұлы, қазір бізбен байланысқа шыққан телекөрерменіміз бар екен, тыңдайық. Қайырлы күн. Қайырлы күн, саламатсыздар ма? Мына Селбек мырзаның студияға келіп осындай сұхбат беріп отқанына қуанып отырмын, осы тақырыппен қозғалып жатқан. Рахмет. Мына біз қала тұрғынымыз, мына жағалауменен жағдай жасалған ғой әйтеуір.
азында жүгүрүүгө чыгабыз, кешке жакын да бала чага менен кыдырууга чыгабыз дегендей. Кеше мына суу болмаган кезде биз дарыянын суу тартылган кезде каттык уайымдадык. Мына экологиялык жагдай калай болуп атат деп өздөрүңүз билесиздер, мына Каспийде суу тартылып атат. Энди бул экология, буга эч ким эчтиңе дей албайт. Бирок сонун бир салдары мына табанда жаткан кокус, ондан калды башка да бир мындай табан жалпы өзөндүн тазартуу жумуштары э. Осы жазгы күнү биз бираз техникаларды көргөнбүз. Осы тазартып жаткан, сол көрүп кубанып калдык. Бирок суу аяксыз калды деп күткөндө мына соң кездери сол техниканын бирде бирөө менен байкап жүргөн жок. Жагалоодон бай жүрөп, кечээ суу келгенде кубанып калдык. Сол кайдадан сол баягы мусордун үстүнөн сол суу кайдадан келе салды мына түшүнбөй жатырбыз. Сол жалпы мына өзөндүн табанын тазартуу жумуштары канчалыкты мына Европа элдери мисалга өзөндүн астын тазартуу курулуулары менен айтылып реттеп отурат. Бизде ошол жумуш канчалыкты жүзөгө ашып жүрүп жатır Сейилбек мырза. Ошого бир жооп берсеңиз. Рахмет сиздерге. Рахмет. Рахмет сурагыңызга. Энди мен түшүндүм, жооп берүүгө тырышып көрөйүн. Негизи осындай жоба жасалган Сырдарья өзөнүнүн Кызылорда гидроузулунан анау неге дейин Западныйга дейинги шамамен арнасын тазалоо жөнүндө. Энди өткөн жылдары бизге да көп сурактар келет. Негизи бул тапшырыш берүүчү облус акимдиги менен орундоочу сол жаңагы бир үлкен компания болсо мен айналысатын. Сол жумуштарды баштаган биздин энди билүүбүзчө. Бирок ул дарыяны тазалоо үчүн жаңа калкып жүрүп лайды сорып тазалайтын курулгунун өзүнүн жумуш иштейтин суунун деңгээи болуу керек. Мисалы, суунун бетинде ул калкып жүргөн кезде 1 метр, 1.20 сыяктуу тереңдикте ул сууну аралат. Одан кийин суунун деңгээи түшүп кетсе немесе көтөрүлүп кетсе, алардын жумуш иштөө деңгээи шектеулүү. Ул биринчиден. Экинчиден энди Сырдарья өзөнүн биз Казакстан тек Европа эмес, Казакстандын мына даже мына айтып аткан Эртис өзөндөрү менен де биз салыштыра албайбыз. Себеби Сырдарья өзү Асау өзөн дейт канча жыл агып келе жаткан нагыз лайлы кумду шөл дала менен агып өтөт. Сондуктан әсіресе кыста көктемде кездери ол лайдың өте көп болот. Сондуктан енді жоба жасалып қазіргі уақытта мына судың деңгейіне байланысты жұмыстар тоқтады. Мен айтар едім, негізі Сырдария өзінің осы уақытқа дейін енді Қызылорданың тұсында бір ондай земснарядтар тазалау ондай көп болмаған, себебі судың көлеміне байланысты. Жаңа мен айттым, соңғы 2-3 жылда суу азайды. Суу азайды деген сөз суудың ағысы да азайды. Ағысты азайғасын онымен бірге келетін лай жаңа топырақ шөгінділері сол жерде көбірек шөгіп қалады. Сондықтан сол жерде ағысы ертіп, алып кете алмайды. Соның есебінен жаздың кезінде көрдік қой, өте су аз болған кезде ол жерлерде көмілу жаңа лайлану процесі болған. А қазір қарап отырмыз, егер осындай судың көлемі қазір біздің биылғы жоспар өткен жылдарға қарағанда қазір жақсы, судың көлемі көбірек болады деген. Сондықтан мына қыстың кездері мұз жүріп, одан кейін мұз тасқаннан кейін мына судың бетінде мұз қалыптасса, астында жаңағы жер бар, екі ортадағы судың ағысының есебінен Сырдария өзін тазалау процесі жүреді. Ол осы уақытқа дейін жүрген. Бір жерді қазат, бір жерді көмек. Ал жаңағы тазалау жұмыстарының жалпы нәтижесі қаншалықты нәтижелі болды? Енді мен айтар едім, біз енді оған тікелей біз оны қай мекеме қарасты ол? Ол облыс әкімдігінің жұмылдыру басқармасы кезінде тапсырыс беруші болған. Қазір енді аты есімде жоқ, сол осы Қазақстан бір компаниясы. Бірақ енді сіздер өздеріңіз сол осы бассейн өзеннің бойындағы болып жатқан процестерден хабардар болып отырсыздар. Біз тазалау жұмыстарына қарап кезінде рұқсат бергенбіз, бірақ жаңа мен айттым, көктемдегі келіп жатқан, өткенде көктемдегі судың жаңа келіп жатқан несі Сырдарияны мысалы арнайы ағысы ол бір жерде қазып, бір жерде көміп отырады. Сондықтан қазіргі кезде оның жаңа қанша топырақ қайтадан ертең көктемде су келіп, ол жерде егер лай тасқын су болатын болса, су торабынан төмен қарай бір жерде көміп, бір жерден қазып кететін ешкім кепілдік бере алмайды. А негізі қанша жыл бойына сол қыстың күні мұз тасқан кезде астын дария өз-өзінен ағыстың есебінен тазалау процесте жүреді. Шайып кету керек, иә, өзі. Иә, негізінен табиғи процесс. А бірақ енді бізде ол процесс болмай жатыр, кідіріп жатыр, өйткені кейбір жерлер орманға айналып кетті ғой, иә. Артынан 2 жыл, 3 жыл дейтін болса, арал пайда болады судың көлеміне байланысты. Қазір тағы да бізбен байланыста телекөрермен болу керек. Тыңдап тұрмыз. Байланыс үзіліп кеткен екен, қазір байланыста жатыр бізбен. Жалпы осы Сырдария өзенінің бассейндегі осы ең үлкен су қоймасы қазір қай су қоймасы орналасқан? Енді қазір үлкен 5 су қоймасы деп айтамыз. Одан да енді бөлек жаңағы Сырдария өзенінің бастауында тұрған, өзі Сырдария Нарын өзені мен Қарадария өзені таулардан бастау алып, екеуі қосылған жерінен бастап Сырдария өзені болып аталады. Сол бірінші үлкен Сырдарияның суын әсер ететін Нарын өзенінің бастауында
Kırgız memleketinde Toktagul degen su koyması var. Onun jalpı sıyındылığı 19,5 milyard kubokilometrede kurayt. Негизги сол Токтогулда жиналган суу мен жана тауларда Тянь-Шань тауларындагы жиберилген суудун көлөмү мен осы Сырдарьянын суу калыптасат. Экинчи жана Карадарья. Өзү бир нече өзөндөрдөн келип куюлат. Арине, ордон канчама үлкен жолдон кошулатын, жанынан кошулатын. Жана Токтогулдун басында туратын бир өзөн болуп нарым чыгатын болсо, оган көп деген ондаган киши өзөндөр. Бул өзү суудун пайда болуу процесси солай таулардан жинакталып, жинакталып барып үлкен өзөнгө айналат. Bizim teritoriyaya kelgen kezde bul уже Sırdarya bolup, özü kalıptasıp, mana şöl dala men Aralğa barıp kiyat. Tağı bir sawal kelip tüskön eken mağan WhatsApp jelisine okuyayın. Kışaralды saqtap turgan Sırdarya suunan da maza kaşqalı biraz boldı. Su tapşılığın şeşu jolu tek egistik alqaptardı kıskartu men şektelip otur. Bul dürüs emes. Onun başka kanday jolu bar? Suşı qawım ne deydi bul jaylı deydi? Айт сурак боюнча Көк Арал бөгөтү кезинде 2005 жылы аралды биз Казакстан бөлүн коргоо жөнүндө жоба жасалган. Азыр убакта Көк Арал бөгөтүнө Казакстандын солтүстүк Арал бөлүгүндө 18,5-19 миллиард текше метрге жуук суу бар. Кезинде бөгөт салган кезде 27 миллиард текше метрге дейин толуп солтүстүк Арал теңизи калыбына келген. Бирок эн жана биз айтып тургандай солтүстүк Арал теңизин калыбында устап туруу үчүн осындай Кемде жыл сайын тек аралдын өзүнө солтүстүк аралга 3 миллиард текше метр суу кажет. Биз эн жана сиз айткандай жазда кыста суудун аз келүүнүн соңгу 3 жылда аралга жиберилетин суудун көлөмү азайып кетти. 3 миллиард эмес, өткөн жыл мисалы 1,1 миллиард, алдыңкы жыл 1,5 миллиард деген. Сол сыяк сонун эсебинен азыр убакта суудун деңгээи биртиндеп түштү. Энди биз үмүттөнүп отурбуз. Азырдан баштап осы келген суудун эсебинен көктөмгө дейин жана алдагы жылдары сол көлөмүнө байланыш суу берилет. Камбашта бир туристтик аймакка айналып кетти ул жактагы сууда. Камбашта 18-19 жылдар 20-жылга дейин жаңагы суунун көп кездеринде суу турган, кийин суу түшкөндөн кийин чегинип кайтып биз мамандар менен ошол жерде жергиликтүү акимдик менен ошол жерде көп чаралар колго алынды 21-жылы аралдын Аманөткөл элди мекени тусунда бурунгу Бурма Кулак Каспай суу коймасы салынгандан кийин оң жак сол жак көлдөр жүйөсүнө Қазір уақытта толық су берілді. Қазір тағы да бізбен байланысқа шыққан екен, телекөрермеміз тыңдап тұрмыз. Мына эфирді көріп отырмын тағы да. Мына өзекті мәселе қозғалып жатыр. Мен мына қояйын деген сұрағым. Мына Көксарай сияқты бір үлкен су қоймасы салынады деп еді өткенде бір. Сол қалай аяқсыз қалды ма осы мәселе? Негізі не болып жатыр осы бойынша? Рахмет. Рахмет. Аты жөнүн атаганда дұрыс болатын еді оқырман көрерменіміздің. Негізі су қоймасы қазір Шардара су қоймасы негізінен Сырдария өзеніне өзінің сулылығын жыл бойында реттеп отырады. Одан кейін Көксарай қарсы контррегулятор дейді кезінде салынған. Ол бізді мынандай қыстың кездері көп судың кезінде суды орта жолдан уақытша сақтап, кейіннен көктемде мұз кеткеннен кейін, су кеткеннен кейін төменгі ағысқа егіске, көлдер жүйесіне аралға беруге арналған. Қазір уақытта жұмыс жасап тұр. Енді Қызылорда облысының территориясында соңғы жылдары мына осындай суды сақтау жөнінде бірнеше жобалар бар. Оның ішінде жаңағы мемлекет басшысының да тапсырмасына кірген Қараөзек көлдер жүйесінде суды сақтау жобасы. Негізі ондай біздің облыстың территориясында Көксарай сияқты жаңа контррегулятор болатындай Сырдарияға гидроузел салып суды алатындай қазіргі уақытта ондай жоба жоқ. Бұл жерде негізінен қыс көктем айларында судың көлемі көбейген кезде бір бөлігін көлдер жүйесіне мысалы жаңа мен айтқандай Қараөзек жүйесіне алып сақтап сол жерде қайтадан көктемде су қажет кезде төмен қарай суды пайдалану мәселесі қазіргі уақытта Қараөзек негізгі қазіргі бірнеше жобалар айтылғанмен дәл бүгінгі актуальный болып тұрған күміс кеткен су қоймасы күміс кеткен деген сөз иә Шиелі ауданы мен Қызылорда қаласының тұсындағы дарияның сол жақ бетіндегі көлдер жүйесі қазіргі уақытта енді мынандай судың жағдайында жаңа біз айтып тұрмыз ғой Ол мүмкін емес, ол қазіргі уақытта ол мүмкін емес. Қазіргі уақытта актуальный болып тұрған амандық болса келесі жылы жоба уже басталады. Жобасы ол мына Айтек су торабының алдындағы Қараөзекте арнасы бұрынғы жаңағы Сырдария, Жалағаш, Қармақшы аудандарының тұсындағы мына Қараөзектің бойындағы гидротехникалық құрылыстарды жөндеп, соған су жинау арқылы сол жерге жаңағы экологиялық қажеттілік басқа сонымен кейін жаздың кезінде қайтадан Қазалы Арал аудандарына суды беру мүмкіндігі. Қазір тағы да байланысқа шыққан телекөрерменіміз тыңдап тұрмыз. Алло. Алло, менің сұрағым былай.
Navada aldanlara nasıl gelgen kezde yayımda suarı var su bölünür mü? İsmi o mu? Hazır. Телекөрөмөбүз биз эми байланыштам экен. Сизге сабап биринчи сурак болду. Биринчи сурак түшүндүм, андан кийинки эстип аткан жок, кайталанып аткан жок. Иә. Мына жерде бизге эч кандай дыбыс эстилип турган жок. Биринчи суракты эстидик. Биринчи иә, сурагыңызга жооп бериңиз. Дарья көтөрүлгөн кезде шабындыктарга, жайылымдыктарга өзүнүн жаңа айткандай, вегетациядан тыш кезде өзүнүн жумуш режим жоспары бар. Анау Жаңаорган ауданынан Арал теңизине дейин Сырдарьянын өзүнүн оң жақ, сол жақ бетіндегі арналар арқылы, каналдар арқылы мұз жүргенге дейін су жайылымдықтарға беріледі. Оның Қызылорда облысының лимиті де бар. Одан бөлек өзінің қажеттілігіне байланысты лимиттен де бөлек осындай тасқын кезде, басқа кездері сулар беріледі. Енді мынау жаңағы су тоспаларына қатысты, мына Ағлақ су тоспасы, Әйтек су торабы, Көкарал, бір барлығында бір осы апатты жағдайлар орын алды ғой. Қазіргі жұмыстары бір жүйелі түрде жүргізіліп жатыр ма? Жалпы алдағы уақытта қандай жоспарлар, жобалар бар, сол турасында да айтып өтсеңіз. Енді Сырдарияның бойында жаңа айттық, бірнеше су қоймалары бар, су құрылыстары бар, гидро су тоспалары. Бірінші Қызылорда, қазіргі уақытта жөндеу жұмыстары аяқталуға жақын. Одан кейінгі Әйтек, білесіз, 2 жылдан бұрын төменгі бетті суға шайу кез болған, ол қазір тиісті қаржы бөлініп, тиісті мекемемен ол уақыттар жұмыстар мерзімде аяқталды. Қазіргі уақытта мына Қызылорданың тұсында өтіп жатқан 300 текше метрдей су негізінен сол қазір Әйтек су торабы арқылы дәриямен өтіп жатыр. Одан да бөлек кеше күз айларында Ақлақ су торабының алдыңғы бейфінде, жоғары бейфінде тоже жаңағы жөндеу жұмыстары өтті. Одан да бөлек Көкарал бөгетіне де байланысты қазіргі уақытта жобалық сметалық құжаттары барлығы өзін сәйкесінше жасалып жөндеу жұмыстары күтіліп жатыр. Оның барлығы енді мына судың осындай қыс кездерінде көп кездер әсіресе толық жұмыс істеуге мүмкіндік береді деп ойлаймын. Бізбен тағы да байланысқа шыққан екен телекөрермеміз, тыңдап тұрмыз. Алло. Алло. Тыңдап тұрмыз. Естіліп тұр ма? Естіліп тұр. Алло. Естіліп тұр, естіліп тұр. Я Баймырзаев, Совет. Мына дарияны тазалап жатқандарыңызды көргенбіз енді. Енді тазалау кезінде ана дарияның ішіндегі барлық топырақтарда жаңа қалған дарияға айдап отыр екен. Бұл енді қандай заңға сияды? Сауал түсініпті ғой, иә? Сауал жаңа Қызылорда қаласының тұсындағы Сырдарияның арнасын жаңағы тазарту бойынша ғой. Жаңа мен айттым, негізгі тапсырыс беруші де орындаушы да бұл басқа мекемелер. Қазір оның топырақты шығарып жатқан өздерінің жоспары бойынша, жобасы, проекті бойынша кім қайда жіберіп жатқан жөнінде мен толық ешнәрсе айтып бере алмаймын. Себебі дарияның бізге келетіні мына қанша су өткен кезде қанша су төмен қарай жіберу керек. Ол жерде мысалы дарияны бөгеу бойынша, топ басқа бойынша бізге тікелей біздің құзырымызға қатысты мәселе болса мен толық айтар едім, бірақ дәл осы кезде құрылыс жоба бойынша қандай мекеме қайда топырақ жіберіп жатқан, оның ішінде қандай заңдылыққа сәйкес келетіні жөнінде мен дәл қазір айтып бере алмаймын. Сіздердің инспекция жалпы бір мемлекеттік қызмет түрлерін көрсетесіздер ме? Көрсетеміз. Біз бірнеше мемлекет қыз көрсетеміз. Ол негізінен мына су асты, жер асты суларын, жер үсті суларын арнайы пайдалануға рұқсат береміз. Және барлық су объектілерін. Ол қандай мақсаттарға пайдаланылады? Ол пайдаланылады. Бұл бірінші жаңа айтып тұрған халықтың көпшілік білетін егін пайдалануға, мысалы облыстық су шаруашылық мекемесі аудандар бойынша егін суаруға қанша жыл сайын өзінің лимиті бар. Одан кейінгі мысалы халықтың насоспен суды алатын, басқа қылатын, одан кейін жерді астындағы ауыз суға байланысты өндірістік қажеттіліктерге барлық сулардың біз қанша жылға, қанша күніне, қанша текше метр, қандай заңдар сақтау керек жөнінде рұқсат береміз. Бізбен келісіледі. Одан кейін барлық су объектілерінің қасында су қорғау аймақтары, су қорғау белдеулері деген бар. Мысалы 35 метрге дейін белдеу болатын болса, аймағы зона дейді, 300 метр, 500 метрге дейін. Ол жерде су объектісіне
ziyanын келтиретин, сонун көлөмүнө башкасына ластайтын, сондай-сондай курулуштар салуу жөнүндө жумуштар жылып міндеттүү түрдө биз менен келишилет. Көрдүңүз ба? Сондайса, анан кийинки мына жер астындагы сууну пайдаланатын скважиндардын жаңагы шөчүк дейди го эсептөө, соларга пломба коюу жөнүндө. Келисим жасалууга, силерге келисим жасалбай, заңга кайшы келетин фактилер де орун алып жатат ма? Міндеттүү түрдө биздер энди жаңагы облус акимдиги менен бекитилген ар суу объектинин Сырдарьянын жаңы айткан зона менен полосасы бекитилет. Сол жерге курулуш салып, заңсыз салатын болсо, аны соттун тартиби менен башка немесе жаңа мерзимдерин артык сууну пайдалануу, лимитти артык пайдалануу болот болсо, анын баарын бизде арнайы тийиштүү органдар менен аны жаңагы жоопкерчиликке тартуу жөнүндө башка иштерди биз козгойбуз. Биз менен так да байланышка чыкты телекөрермебиз, тыңдап турмуз. Салаңыз жылдаңыз. Алло. Мына жаңагы солтүстүк муздуу мухитка кетип аткан өзөндөр бар жаңагы Эртис, Есил, Ишим сыяктуу өзөндөрдү. Осу өзөндөрдүн суун мына неге осыдан 50-60 жыл мурун Карагандыдан Жезказганга дейин әкелді, әкеліп тұр мына суды. Енді мына сол суды дәл сондай қылып әкеліп, мына дарияға да әкелуге болады. Оның жобасы да жоспарланған кезінде. Осыдан жарты ғасырды бұрын әкеліп қойған. Жаңағы ешқандай жаңа компьютердің жоқ кезінде қолмен қазып әкеліп қойған. Енді дәл осы кезде 21-ші ғасырда әкелуге де болады. Осы жайында қандай іс-шаралар қолданып отырсыздар? Халыққа қолдануға болады. Сурагыңызды түшүндүм, үлкен жоба. Иә. Иә, Эртис өзендерин жаңа аралык Сырдарияга буруу аркылуу аралдын бир көлөмү деген. Бул кезинде жаңа кеңес үкмөтүнүн кезинде жоспарланган, жаңа айтып отурган Сатпаев атындагы канал кезинде Эртис Караганды деген. Сол казыр орталык Казакстандын сууга дефицит жерлерине суу берип отур. А энди казыр убакта энди бул жалпы үлкен бир мемлекет жаңа КСРО кезинде жасалган. Казыр ар мемлекет жаңа айткандай бөлөк-бөлөк, ар ким өзүнүн саясаты бар. Биз мына Сырдария өзү жогорудан келетин элдер менен жыл сайын келисип, өзүбүз үлөсүбүздү алуу жөнүндө жумуш жасап жатырбыз. А энди мына аралга солтүстүк өзөндөрдү буруу боюнча бул үлкен жоба, ал казыр талкууланып жатыр. Жаңагы көрөрменибиз сыяктуу ғалымдар, көрші елдердин барлык силердин бир акылы, мына усунуштарын да бир назарга алуу багытында силер бир байланыш орнуккан да? Бизде энди казыр убакта ал жаңа айтып аткан министрликке, мемлекет башчысына, өкмөткө де көптөгөн ғалымдардан, суушу мамандардан көрші елдің Қазақстанның осы жөнінде тек қана ұсыныс ғана емес, арсында жобасымен, есептерімен оның енді ойлаңыз, ол су келетін жаңағы жері суда көтеру дейді, мысалы бірнеше рет есе көтеріп, насоспен көтеріп, одан тағы көтеріп деген сияқты. Оның ана ішінде нюанстар өте көп. Үлкен жоба, ол бойынша қазір жан-жақтан қаралып, былай зерттеліп жатыр. Ол жөнінде нақты осылай болады, ол қашан болады, немесе оның түпкілікті жаңа нәтижесі туралы бизде аны мен алып айта алмаймын. Қазір енді әңгімемізді қорытындылай келе, жалпы алдағы жылы инспекцияның алдында қандай жұмыстар, жоспарлар тұр, сонымен бөліссеңіз. Енді қазіргі уақытта айтатын болсақ, жаңа айттық, вегетациялық кезеңде үйлестіру комиссиясының отырысы өтті өткен аптада. Сол бойынша Қазақстанға келетін судың көлемінде қазіргі уақытта алдын ала жоспар бойынша берді. Сол бойынша біз Шардара су қоймасына суды жинай отырып, төмен қарай, төменгі ағыстың экологиялық қажеттіліктеріне көлге бірінші кезекте Арал теңізіне беру жөнінде, сосын енді мына мұз тасу, жаңағы мұз жүру кезіндегі халық шаруашылығын жаңағы қауіпсіз өткізу, келесі жылдың вегетациясына дайындық және өзімізге бекітілген шаралар бойынша тиісті жұмыстарды атқарамыз. Қызметтеріңізге жоспарлаған жұмыстарыңыздың жүзеге асуына сәттілік сіздерге. Қадірменді көрермен, бүгін эфиріміз дәл осы жерден аяқтаймыз. Бүгін бізде студиямызда қонақта болған облыстық Арал Сырдария бассейндік инспекциясының басшысы Сейілбек Нұрымбетов. Ертең тікелей эфирде дәл осы уақытта жүздескенше аман сау болыңыздар.